Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Назарларыңызға Жібек жолы мектеп-лицейіндегі жас жігер үйірмесінің жетекшісі мен мектеп кітапханасының ұйымдастыруымен Олжас Омарұлы Сүлейменовтің туғанына 85 жыл толуына орай әлем таныған Олжас атты сыныптан тыс іс-шараны ұсынамыз. Олжас Омарұлы Сүлейменов орыс тілді қазақ ақыны, тілтанушы, саясаткер. Ядролық қару-жарақтарды жаппай қолдануға қарсы тұрушы, төтенше және өкілетті елші, Қазақстанның еңбек ері. Ол 1936 жылы мамырдың 18 күні Алматыда дүниеге келген. Арғын тайпасы Сүйіндік руының Айдабол атасынан шыққан. Ол 1959 жылы Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің геология факультетін, кейін Максим Горький атындағы әдебиет институтын бітірді. 1968-1971 жылдары Қазақ фильм киностудиясының сценариялық редакциялық бас бөлімі бас редакторы және де Қазақ КСР кинематография жөніндегі бас меңгерушісі болып жұмыстар атқарды. 1995 жылы Қазақстан Республикасы, Италия Республикасындағы, 1996 жылы Қазақстан Республикасы, Грекия Республикасындағы, сондай-ақ Мальта Республикасындағы төтенше және өкілетті қызметін атқарды. Олжас Омарұлы Сүлейменов бүгінде Қазақстанның ЮНЕСКО-дағы төтенше өкілетті елшісі және тұрақты өкілі. Туындыларын көбінесе орыс тілінде жазады. Өлеңдері мен поэмалары бүгінгі тмд елдері халықтары және шет тілдеріне аударылып, жеке-жеке кітап болып бірнеше рет басылған. Олжас Омарұлы Сүлеймен атамыздың шығармаларына тоқтала кетсек, ол кісінің мынандай бір шығармалары бар. Нұрлы түндер, қылықты түн, мешін жылы, таңдамалы лирика, ақ дария аспанда, атамекен, жұмыр жұлдыз, көңіл көкжиегінде, от января до апреля, определение берега, Тюркиев до истории. Олжас Сүлейменов ғылыми зерттеулермен де айналысқан. Оның көп жылдық еңбегі «Язык, письмо» шығармасы 1998 жылы Римде басылып шықты. Олжас Сүлейменов қазақтың кино өнерін дамытуға үлкен үлес қосты. Оның жазған сценарийі бойынша Атамекен, Көгілдір маршрут, Қыс қолайсыз маусым, Мұхтар Әуезов туралы сөз, Үндістан сазы, тағы басқа кинофильмдер түсірілген. Олжас Сүлейменовтың поэзиясында қазақ халқының сан ғасырлық тарихы көрсетіледі. Олжас атамыз өзінің мәдениетін, дәстүрін сақтаған ұлт ретінде қазақ халқын әлемге танытқан ақын. Олжас Сүлейменов ақылмақ айтты демесең, аярлыққа еріп кетсең сүмеңде, айта алмаймын ертеңіңе сенем деп. Ана сүті арамдыққа суарса, сиыр сүті ала алмайды сенем деп. Жарым менің жарым болмай аңсаған, жерім менің көрім болса қаусаған. Бар антымды, бар сертімді мансұқ қып, көз қиығын салар мен саған.